Армысыз әлеумет Астанадан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы таң қазақ елі. Тікелей эфирде 24 кез таңғы студияда әріптесім Марал Байғара. Жарияшы Қайрат Советбекұлы. Сөз басын бір қайырайық. Жол салудағы жаңа тәсіл, мамандар құрылысқа қажетті жаңа материалды сынақтан сәтті өткізді. Алдағы 10 жылда Астана халқы тағы 1 миллион адамға көбейеді. Алдағы 10 жылда Астана халқы тағы 1 миллион адамға көбейеді. Елорда бұл өзгеріске дайын ба? Қала қай бағытта дамиды? Елде бедеулік белсіздік белең алды. Жатырын жалға беріп жұртқа перзент сүйу бақытын сыйлап жүргендер кімдер? 9 жастағы оқушының тілегі орындалды. Өскеменде жаңа футбол стадионы салынады. Жабық манежде қысы жазы доп тебуге болады. Атырауда тауарлы балық шаруашылығы бойынша 2 жоба жүзеге асты. Жаңа кәсіпорын жылына 15 миллион шабақ пен 80 тонна балық өсіреді. Бұған қоса өңірде балық жемін әзірлейтін зауыт салынады. Өңдеу өнеркәсібі де жандана. Дегенмен салада шешімін таппаған мәселелерде басшылық Асланбек шығыр тарқатады. Тауарлы балық зауыты 2014 жылы ашылды. Қазір жылына 10 тонна бекіре тұқымдас балық пен 1 тонна уылдыр өндіреді. 2020 жылдан бері бағалы су маржандарының 500 мың шабағын өсіріп, жыл сайын жайыққа жібереді. Мекеме 2020 жылдан бастап мемлекеттік тапсырыспен және табиғат пайдаланушылардың тапсырыстарымен шабақтар өсіріліп, осы жайық өзеніне жіберіліп келді. Қазір осы балық өсіру саласына мемлекеттен көптеген қолдаулар болып жатыр. Соның ішінде мынау балыққа ең қажетті жемге біздер осы мемлекеттен субсидия алып келеміз. Қазір өңірде тауарлы балық өсірумен айналысатын 4 шаруашылық бар. Оның екеуі былтыр іске қосылды. Биыл тағы 2 зауыт пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Ірі жобаның бірі Махамбет ауданында орналасқан. Онда жылына 15 миллион шабақ пен 80 тонна тауарлы балық өсіріледі. Бұған қоса биыл балықтың қорегін жергілікті жерден өндіру жобасы қолға алынады. Тауарлы балыққа берілетін жемнің жобасы зауытта бір инвесторымыз ниет білдірді салуға. Олда да қазір бірлесіп келіссөздер жұмыстар жүргізіп жатыр. Осы жылы салынып, жылдың соңына дейін беріледі деген жоспарымыз бар. Соңғы осы жылдары мемлекет басшымыздың тапсырмасына сәйкес осы тауарлы балық өсіруге біздер осы өңірімізде ден қойып отырмыз. Өңірдегі балық шаруашылығын дамытуда ілгерілеумен қатар іркіліс те бар. Өйткені бекіре балығының шабақтарын өсіріп, мемлекеттік тапсырысты орындап отырған жалғыз зауыт 1998 жылдан бері жөндеу көрмеген. Қазір күрделі жөндеу жүргізу үшін жобалық сметалық құжаттама әзірленіп жатыр. Бұған қоса балық жүзетін судың таяздығы шаруаны шатқаяқтатып тұр. Жайық өзенінің теңізге құяр жеріндегі судың таяздығы бекіре балық өсіру зауытының жұмысына да кедергі келтіріп отыр. Өйткені былтыр мемлекеттік тапсырыс орындалмай қалды. Жайыққа 7 миллион шабақ жіберілу керек болса, былтыр тек 1 миллион 900 мың шабақ жөнелтілген. 2013 жылдан бері қолға алынып жатырғанына аналық жөндеу үйірін қалыптастырып жатырмыз ол кәсіпорында. Бірақ ондағы аналық балықтардың саны әлі де мемлекеттік тапсырысты орындауға жеткіліксіз. Біздер әлі де болса жайық өзенінен ұрланатын балықтарға тәуелді болып отырмыз мемлекеттік тапсырысты орындау үшін. Былтырғы жылы сол аналық балықтар жайық өзеніне аз кіргендіктен біздер де мемлекеттік тапсырысты орындай алған жоқпыз. Биыл енді үміттеніп отырмыз. Мемлекет басшысы 2022 жылы өңірге сапары кезінде балық өңдеуді жандандыруды тапсырған еді. Осыған орай қазір Құрманғазы ауданындағы Шортанбай балық өңдеу зауыты толық жаңғыртылып жатыр. Ол үшін жергілікті бюджеттен 2,5 миллиард теңге бөлінген. Жаңғырған зауыт 2025 жылдың соңына дейін іске қосылады деп жоспарланып отыр. Асланбек Шырайбек, Байзақов, Жандос Рахметуллин, 24 кезет, Атырау. Жалпы елдегі балық шаруашылығының жай-күйі қалай? Отанды кәсіпорындарды қолдау мәселесі қалай шешіліп жатыр? Бұл тақырыпқа қатысты студиямызға арнайы келген балық шаруашылығы комитеті аква өсіруді дамыту басқармасының басшысы Мирас Ғабасовтан сұрап білеміз. Мирас Маратұлы, қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Сонымен елімізде балық шаруашылығы саласына мемлекет тарапынан қандай қолдау бар? Бұл жерде бір айтып кететін жайт, мынау мемлекет басшысы өзінің жолдауында балық шаруашылығына ерекше мән беру керектігін айтқан болатын.
Осыған орай үкімет балық шаруашылығын 2030 жылға дейін дамыту бойынша бағдарламасын бекітті. Соны қазір іс жүзінде жүзеге асырып жатырмыз. Динамика айтарлықтай жоғары. Мысалы 2022 жылмен салыстыратын болсақ, балық өсіретін шаруашылықтардың саны 3 есеге өсіп отыр. 180 шаруашылықтан 502 шаруашылыққа дейін өсіп отыр қазір кезде. Сонымен қатар өсіру көлемі де ұлғайып отыр, 2 есеге өсіп отыр. Қазір біз 20 мың тоннадай балық өсіріп отырмыз. Мысалы, балық шаруашылығында 3 жаңа бағыт бар: балық өсіру, балық аулау және балықты өңдеу. Сол 3 бағытта біз қазір жұмыс жасап жатырмыз. Енді бұл бағытта істеп жүрген кәсіпкерлердің саны да артып жатыр, жаңа айттыңыз, мемлекеттік қолдау бар деп. Қазір шамамен қанша кәсіпкер балық өсірумен айналысады Қазақстанда? Балық өсірумен шамамен 500-ден аса шаруашылық айналысып отыр қазіргі таңда. Олар жаңағы инвестициялық жоба дейміз біздер, өздері жаңағы жер алып, сол жерге бассейндерін салып, сол жерде өсіріп отыр, немесе мынау мемлекеттен конкурсқа қатысып, көлдерді ұтып алып, сол жерде өсіріп отыр. Сондай екі түрі бар. Жаңа айтып өттіңіз, кәсіпкерлер көбейіп жатыр деп, өндіріс көлемі артып жатыр екен деп. Қалай ойлайсыз, бұған осы балық шаруашылығына салынатын салықтың қысқарғаны әсер етті ме? Әрине, мемлекеттік қолдау жайлы айтатын болсақ, бізде субсидия деген бар. Жаңағы жемнің, балыққа беретін жемнің, 30, балыққа сатып алынған жемнің 30% өтеледі. Мынау тұқы, жаңағы форель, жайын балықтарының түрлеріне. Сонымен қатар 50% жаңағы шабақ сатып алсақ, соның 50% өтеледі. Дәрілік препараттары бар. Содан кейін жаңағы биологиялық негіздеме жасағанда соның 50%. Содан кейін 25% инвестициялық салымдарының өтеледі, 25%. Ол мынау балық шаруашылығын өсіретін шаруашылықтар салсақ, сосын мынау жем өндіретін зауыттар, цехтар салсақ, сосын балықты өңдейтін объекттер салсақ, соның 25% өтеледі. Содан кейін жаңа сіз айтып өткенде 70% налог, жаңа салық төмендетілген 70%-ға, ол мынау салық кодексінде айтылған. Жаңа балық жемі туралы айтып өттіңіз, енді бұл балық жемі өндірісін бір жолға қою үшін қайтпек керек? Қазір бізде қандай жемдер қолданыста бар? Балық жемі өте өзекті мәселе. Мен жаңа айтып өткендей, балық жемін салу бойынша цехтің инвестициялық субсидиясын қарастырдық. Сондай цех салатын болсаңыздар, 25% өтеледі деген субсидия бар. Содан кейін мынау шаруашылықтар балыққа беретін жемді сатып алса, оның 30% өтеледі деп жатырмыз. Енді бұл мемлекеттің қарастырып отырған жаңағы көмегі. Екінші мәселе, енді біз өзіміздің балық жемін өндіретін қандай шаруашылық туралы. Бізде Қазақстанда үлкен екі жаңағы жем өндіретін цехтар бар. Ол мынау біреу Ақмола облысында, екіншісі Алматы облысында. Жалпы мынау тұқы, карповый дейміз, соған беретін жемнің бізде жеткілікті жаңағы мөлшері бар. Мынау форель, осетр деген балықтарды өсіретін балықтарға беретін жемді біз шетелден алып келіп отырмыз қазір. 2023 жылда біз жаңағы форельға, осетрға беретін жемді шетелден шамамен 5000 тоннадай алып келіп отырмыз. Ол мынау жаңағы сапалы жем. Бізде ондай жемдер қазір қарастырылмаған. Дегенмен мынау балық шаруашылығы дамыту бағдарламасы аясында сондай зауыттарды мынау Қазақстанда салу көзделіп отыр. Инвесторларды тартып, соған технологиясын алып келіп, олар осы жерден сол жаңағы Алираква деген жем бар, сосын жаңағы Копенс деген бар. Солармен біз негізі кездестік. Бірінші раунд жаңағы келіссөздер жүргіздік. Олардың айтып отырған жаңағы талабы осы жемді 10 мың тоннадай деді алатын болсаңыздар, біз осы жерге салуға дайынбыз деп отыр. Бізде енді қазір жаңа айтып өткен 5 мың тонна алып отырмыз ғой пока. Бірақ мынау балық шаруашылығы дамыту бағдарламасының аясында көлем, балық шаруашылығы көлемі өсетін болса, ондай зауыттың керектігі бар. Сонымен қатар біз сол мынау екінші раунд жаңа келіссөздер жүргізу бойынша қазір пысықтап жатырмыз. Сол шетелдегі анау жақсы жем өндіретін зауыттарды осы жаққа әкелу керек, сол мақсат болып отыр қазір. Біздегі кешірім сұраймын, сөзіңізді бөлейін, біздегі балық жемі неден жасалады?
Бизде балык балыкка беретин жемнин вообще мынау 80-70% бул рыбная мука дейбиз. Содан турат. Оно мынау балыктын сүйөгү, я жана желбездеги, жана канаттарынын баары уратылып, рыбная мука чыгат. Содан кийин жана 30% неше түрлү жана витаминдер, минералдар солар кошулуп, сол балык жем болот. Энди оны бизде мынау шетелдеги жасап жатырган жемнин онун рыбная мукасы жанагы мынау океанический морской балык түрлөрүнөн жасалып отурат экен. Сондуктан мына шетелдин жеми казыр сапалуу болуп отур. Ал Орталык Азияда жалпы мындай завод барбы? Орталык Азияда арине бар, мына Кытайда бар ондай жем заводдору, Кытайдын өздөрүнүн жемдери бар. Содан кийин мына Өзбекстанда мисалы жем тоже Кытай мен биригип жем заводдорун салып отур. Сондуктан бизге да сол бир мына бир үлкен жумуш болуп отур азыр. Жаңа әріптесін дайындаған бейне материалда айтылды. Жайық өзенінің теңізге құяр жеріндегі судың таяздығы бекіре балығын өсіру зауытының жұмысына кедергі келтіріп жатыр деді. Жалпы осы салада қандай проблемалар бар? Балық шаруашылығында негізі мынау мемлекеттік қолдау шараларын жасаумен қатар бірнеше мәселелер бар ғой. Шешу керек бірнеше мәселелер бар. Соның бірі жаңағы мынау Ахат Нематов деген жана Атыраудагы балык өсүрүүчүнүн айтуу боюнча суудун азаюу болуп отур. Сол маселени чечүү үчүн түбүн тереңдетүү жумуштарын жүргүзүү керек. Ол жыл сайын жүргүзүлүп отур. Сол жумушту биз ары карай жалгастырып атырбыз. Сосун мынау балык өсүмүн молайтуу деген бар. Балыкка жанагы шабактарын мына неге Жайык өзенине Каспий теңизине жиберүү. Ол мен айналысып отырған бізде Атырауда зауыт бар, бекіре балығын өсіретін. Сол жыл сайын мемлекеттік тапсырысты орындап отыр. Сондай шараларды мысалы көбейтіп, жыл сайын балық өсіру жаңағы балықты өсімін молайту бойынша жұмыстарды күшейтеміз. Енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, өзекті мәселелердің бірі осы балық жемі деп. Мынандай сұрақ, енді құрттың оны бар екен балыққа беретін. Бұл қаншалықты іске асыруға болатын дүние осы Қазақстанда? Біз енді бізде жаңа айтып өткенде балықтың жемі ол 70% жаңағы балықтың қалдықтарынан, содан кейін мынау Қытайда жаңағы циста дейміз ғой, циста артемия деген рачоктар, соларды қосады екен. Мысалы оның жаңағы составтары разный. Сондықтан оны қарап отырып, мына специалистермен бірге анықтау керек бізге. Бізге басты мақсат сол жемді мына жаққа алып келу. Сол сапалы жемді технологиясын алып келіп, осы жаққа инвесторларды тартып, иә, осы жақта Қазақстанда соны жасасақ па деген жұмыстар. Енді анау тропиктік елдердің суларында жүзетін балықтарды осы Қазақстанда жаңа айтып өттіңіз ғой, бассейндер бар деп, иә, 500-ге жуық шаруашылық айналысады. Сол бассейндерде өсіруге бола ма? Әрине болады. Мысалы, мынау қазір бизнестің қызығушылығы, мынау жаңа сіз айтқандай тропикалық елдерден балықтарды өсіріп жатыр. Мысалы, мынау Алматы облысында Қапшағайдың жанында үлкен балық өсіру комплексі ашылды. Бірінші кезеңі жаңағы ол 10 мың тонна өсірем деп отыр. 2030 жылға дейін осы жақында бірінші кезегі ашылды. Сол комплексті балықтың әр түрін өсіруге болады. Мысалы, қазір олар форель балығын өсіріп жатыр. Енді мынау барамунди деген балықты өсіреміз деп жатыр. Соның шабағын алып келіп, осы жақта өсірейін деп жатыр. Содан кейін Алматыда креветка өсіріп жатыр. Соның бәрін байқап, соның бәрін саралап, мынау аква өсіру туралы заң жобасы аясында мынау мәжілісте қаралып жатыр ғой қазір. Соның аясында біз сондай балықтардың түрін өсіруді біз заңда қарастырып жатырмыз. Импортқа тәуелді болмау үшін ғой. Импортқа тәуелді болмас үшін дұрыс айтасыз, бірақ импорт бізде болады. Неге десеңіз, мынау теңіздерде, мұхиттарда өсетін балықтарды біз алмастыра алмаймыз. Неге десеңіз, ол Қазақстанда өспейді. Сондықтан жаңағы шетелден алып келетін импорт ол теңіз мұхит балықтары бәрібір шетелден алынады. Ал балық шаруашылығы еліміздің қай өңірінде жақсы дамыған және олар өрінділіріп жатқан тауар біздің нарыққа жеткілікті ме? Жалпы біздің еліміз балықты күнделікті аста қолдана бермейді. Сондықтан сұрап жатқаным, өндіріп жатқан өнім қалып қоймай ма, шетелге шығарамыз ба, оны не істейміз? Оны енді бізде балық өсіру әлеуеті өте жоғары.
Сондықтан мынау бағдарлама әзірленіп, үкімет осыған көңіл бөліп жатыр қазір. Айтып өткенде, енді бізде балық шаруашылығы мынау оңтүстік өңірлерде жақсы дамыған деп айтуға болады. Себебі Түркістан облысында мынау қолайлы жана табиғи жағдайлары бар. Күн жылы дегенде мынау Түркістанда, Алматы облысында, Жамбыл облысында бізде мынау балық шаруашылықтары көп ашылып жатыр. Өздерінің жаңағы үйінде бассейндерін салып, сол жерде өсіріп жатыр. Мынау қазір перепис болады деп отырмыз ғой 2025-те. Соның аясында мысалы біз соның санын анықтап, соларды белгілеп, мынау заңымыз бекілетін болса, бәрі сол бір реестрдің ішінде болатын болса, соның бәрін анықтап, қандай мемлекеттік қолдау қажет оларға, қандай жем беріп отыр, қайдан су алып отыр, соның бәрін мысалы біз білетін боламыз және мемлекеттік қолдау шараларын олар бәрі анық болады. Қандай мемлекеттік қолдау керек? Экспортқа әрине біз балық шығарып отырмыз. 25 мың тоннадай балық бізде экспортқа шығарылады. Қай елдерге? Ресей, Европа елдеріне шығады, Литваға шығады, Өзбекстанға шығып отыр. Мынау Европа елдеріне біздің мынау көксерке судак балығы шығып отыр, соның филесі. Сол Европада соған сұраныс жақсы болып отыр. Сондықтан экспорт бізде шамалы-шамалы өсіп отыр. Біріккен ұлттар ұйымы мынандай дерек келтіріпті, қателеспесем. 16. Иә, 16. 16 килограмм балық тұтыну қажет. Керек екен, әрі. Иә, бізде қазір енді 4 килограмм болып отыр. Соны көбейту үшін біз қазір осы бағдарламаны дайындап, балық көлемін ұлғайту керек деп отырмыз ғой. Бізде жылына, мысалы атап өтетін болсам, балық аулау бар. Жаңа көлдерден балық таулаймыз, 53 мың тонна балық аулап отырмыз. 20 мың тонна өсіріп отырмыз. Оның 30 мың тоннасын, 25 мың тоннасын экспорттасақ, 45 мың тоннаны шетелден алып келіп отырмыз. Оны жаңа айтып өткендей, алып келіп отырған балықтың 90% ол жаңағы теңіз мұхиттарда тіршілік ететін балықтар ғой. Оған іште сұраныс болғасын, олар сол жақтан келіп отыр. Қалай ойлайсыз, біздің отандастарымыз неге балық тұтынудан қашады? Қашқақтайды, мүмкін ветеринариялық қадағалауды күшейту керек шығар? Ветеринариялық қадағалау демекші, ол мынау 2020 жылы біздер мынау всемирная организация бар, здоровье животных, солардың эксперттерін мына жаққа тартып, мынау қандай жағдайда екен біздің ветеринариялық жағдай балық бойынша, соны саралап, соның жаңа қорытындысы шықты. Сол қорытындыда берілген жаңағы ұсыныстарына сәйкес біз жұмыстар атқарып жатырмыз. Ауыл шаруашылық министрлігінде ветеринариялық қадағалау және бақылау комитеті бар. Солармен бірігіп заңнаманы күшейту керек бірінші очередь. Неге десеңіз, барлық жаңағы балықты беру, балықты қарау бәрі анау өзінің қағидаларында жазылған. Солардың бәрін балыққа бұру керек, балыққа қарай. Неге десеңіз, қазір бәрі мынау мал шаруашылығына қарай бағытталып отыр ғой, мысалы ветеринариялық. Сол сияқты балыққа да болу керек. Сондықтан сондай эксперттерді әкеліп біз жасадық. Ветеринариялық, балық неге аз тұтынады? Неге десеңіз, енді бізде көбінесе мен өзім ойымша көбі ет, жаңағы ет жейді. Содан кейін мынау балық өнімін қалай пайдаланса екен, қалай пісірсе екен деген сондай бір сұрақтар болар. Ол жағында бізде мынау әкімдікпен қоса қазір жұмыс жасап жатырмыз. Мынау балықты қалай пайдалану керек, қалай пісіру керек, оны қалай вообще қолдану керек, жаңағы потреблениесін қалай көбейту керек бойынша біздер жұмыстар совместно атқарып жатырмыз. Халық білсін қалай екен. Сіздердің тараптарыңыздан да жұмыс атқарылып жатыр екен, мемлекеттен де қолдау бар сияқты. Енді болашақта біздің отандастарымыз еттен гөрі балықты көбірек таңдайды деп үміттенеміз. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Бізде қонақта болған балық шаруашылығы комитеті акваөсіруді дамыту басқармасының басшысы Мирас Ғаппасов болатын. Рахмет, одан әрі жалғастырамыз. Тікелей эфирде 24 кейзет таңы, біз одан әрі жалғастырамыз. Енді фосфогипс қалдығын жол құрылысына пайдалануға болады екен. Химиялық өнім былтыр жол құрылыс материалдары мен жаңа технологиялардың бірыңғай базасына енгізілді. Отандық мамандар бұрын жол салуда пайдаланылмаған 190-нан аса материалды сынақтан өткізді. 75 өнім жол төсеніші ретінде қолдануға болатын анықталды. Толығырақ Мерей Байеттер қатысын. Тараз қаласының кіреберісіндегі тау боп үйілген мына үйінділер фосфогипс қалдығы.
Алғашқы зауыт қалдығы осыдан 60 жыл бұрын шығарыла бастаған. Бүгінде көлемі 17 миллион тоннадан асты. Қаланың кіреберісіндегі үйінділерді бүгінде жою зауыт пен жергілікті биліктің бас ауруына айналған. Химиялық минералдарды өндіретін зауыт өзінен шыққан қалдықтарға 2021 жылы рекультивация жасау тиіс еді. Бірақ жерді қайта құнарландыру жұмыстары әлі күнге қолға алынбады. Былтыр фосфогипстің тек 30 мың тоннасы егістік жерлерге тыңайтқыш ретінде себілді. Тәулігіне 4 мың тонна қалдық шығаратын зауыт үшін бұл көлем тым аз болып тұр. Жаңатас қаласы маңында көптеген бұрынғы карьерлер шұңқыр болып жатыр. Біз қала сыртында қалдықпен соларды толтыруды ұсынып отырмыз. Сонымен қатар кішігірім зауыт ашуға да қауқарлары жетеді. Мәселен, онда фосфогипстен гипс өнімдерін шығаруға әбден болады. Бірақ кәсіпорын басшылығы біздің сөзімізге құлақ асып отырған жоқ. Ал қазфосфат зауытының бас экологы Арман Қарағалиев химиялық қалдықты кәдеге жаратуға болады дейді. Кәсіпорын қаржы ғылыми зерттеу институтымен бірігіп 5 бағытты ұсынып отыр. Алдымен фосфогипс сортан жерлерді құнарландыруға қолдануға болады. Одан соң аралдағы құм көшкінін сейілту үшін сексеуіл егу жұмыстарына пайдаланбақ. Ғылыми қызметкерлер Павлодар облысында жол салып, тас жол құрылысына қолдануға болатынын дәлелдеді. Суық ресайклинговый метод деген бар, новый бір тәсіл. Сол тәсілмен біз осы фосфогипсті соқтық. Сол жолға бір 22% фосфогипсті қостық. Жолдың сапасы мынау традиционный жолға қарағанда қайда ғана жақсы көрсеткіш көрсетті, сапасын көрсетті. Мына Жамбыл облысы, я болмаса осы мына Алматы, Түркістан облысында осы жолдар болып жатса, осындай холодный ресайклинг дейді тәсілдермен. Біз оған соғуға дайынбыз, біз осы фосфогипсті бір теңгеден береміз деп бәріне айтып жатырық. Фосфогипс реестр тізімінде болмағандықтан осы уақытқа дейін жол құрылысына қолданылмады дейді мамандар. Химиялық өнім былтыр ғана сол тізімге енгізілді. Бұл оны құм мен шағыл тастың орнына пайдалануға болады деген сөз. 2023 жылы жол құрылыс материалдары мен жаңа технологиялардың бірыңғай деректер базасын әзірледік. Онда барлық жол құрылысына қолданылатын материалдар мен жаңа технологиялар туралы ақпарат бар. Базада еліміздегі барлық карьерлер мен асфальт-бетон зауыттары туралы ақпарат қамтылған. Әрбір жоба жасаушы немесе мердігер жұмыс бастаған аймақтан барлық мәліметті ала алады. Енді әрі құны арзан, әрі сапасы жоғары фосфогипсті пайдалану құрылысшылар еркінде қала бермек. Айта кетерлігі, жол саласының ғалымдары былтыр 75 материалды тас жол құрылысына пайдалануға болатынын анықтады. Бүгінде олардың 29-ы мақұлданған. Мерей Байет, Бақжан Баппаев, Елдар Байділда, Тараз 24 кезет. Алдағы 10 жылдықта елорда халқы тағы 1 миллионға көбейеді екен. Халық санының өскені басқаланың өркендегені дұрыс, бірақ бұған біз экономикалық тұрғыда дайынбыз ба? Иә, сондықтан Астана агломерациясын дамыту өзекті мәселе. Әрине, үкімет бұл бағытта нақты міндеттер тізбегін айқындады. Тақауда Астана агломерациясын дамытудың 2024-2028 жылдарға арналған кешенді жоспарын бекітті. Енді жоспар қандай, нақты қандай шаралар жүзеге асады? Бұл туралы экономикалық шоушысы Нұрғанат Қанапи айтып беруге әзір. Нұрғанат, қайырлы таң. Сонымен алдағы жылдары Астана, Астана мен іргелес елді мекендердің дамуы қалай жүзеге аспақ екен? Қайырлы таң, әріптестер. Рас, 2035 жылға дейін Астана маңайындағы Астана халқы 1 миллионға дейін ұлғайды деген болжам бар. Сондықтан осы Астана маңындағы іргелес ауылдарды дамыту өзекті болып отыр. 2028 жылға шейін үкімет бұл бағытта 1 триллион теңгеден астам қаржы жұмсамақ. Алдағы уақытта кеңірек тарқатып айтып берейін. Жақсы. Қазір бас қалада 1 миллион 400 мыңның шамасында тұрғын бар. Кейінгі 10 жылда астаналықтар саны 46%-ға өсті. Жыл сайын қала халқы 60 мыңға дейін көбейіп отыр. Ал қалаға жақын маңдағы елді мекендерге келіп қазығын қаққандар саны 10 жылда 72%-ға артты. Үкіметтің болжамына сүйенсек, 2035 жылға қарай Астана халқы 2 миллион 300 мың адамнан асады. Әрине, елге ел қосылса құтты деген, бірақ жаңадан қосылған миллион жанды баспанамен, азық-түлікпен, басқа да тұрмыстық игілікпен қамтамасыз ету оңай емесі белгілі. Үкімет бекіткен 2028 жылға дейінгі кешенді жоспар аясында Астана қаласының өзі мен өңір халқының 40% тұратын Қосшы қаласы қамтылып отыр. Сонымен қатар агломерация құрамына Ақмола облысындағы Аршалы, Целиноград және Шортанды аудандарының 46 елді мекені енгізілді. Жоғарыда айтқанымыздай, агломерация халқы 10 жылда 72%-ға артты. Алайда шенеуніктер бұл ресми мәліметтің шынайы деректен алшақ екенін айтады.
Бұл ресми санақ бойынша, ал нақты жағдайға келетін болсақ, ауылды мекендер 6 есеге өсім көрсетіп отыр. Мәселен, Жібек жолы ауылының халқы 5,5 есе өскен. 2014 жылы тұрғындар саны 4675 адам болса, 2023 жылы 10622 адам. Қазіргі нақты санақ бойынша 30 мыңға жуықтап отыр. Ал Талапкер ауылында 2014 жылғы санақ бойынша 6882 адам тіркелсе, қазір нақты 30 мың адам тұр. Жатыр. Қосшы қаласында тұратындар саны 5 есе өскен. 2014 жылғы санақ бойынша 21 мың адам, 2023 жылы 54 мың адам, қазір нақты 112 мың адам тұрады. Әкімнің айтуынша, халық санының өсіміне құрылыс қарқыны ілесе алмай келеді. Сонымен қатар маңайдағы елді мекендерден бас қалаға күнделікті келіп кететін жұрт қарасы қалың. Бұл өз кезегінде қаладағы көлік қозғалысын қиындатып, келеңсіздіктер тудырады. Мәселен, Астанаға жақын ауылдардан күніне 200 мыңнан астам адам мен 30 мың көлік келеді. Әрине, бұлардың басым көпшілігі жұмыс бабымен, күнкөріс қамымен жүретіні анық. Үкімет мәселені шешуге қомақты қаржы жұмсауды көздеп отыр. Елордада инфрақұрылымның барлық түрлеріне жүктеменің ұлғаюына, қаланың шет аймақтарының кеңеюіне, ыңғайлы көлік жүйесінің болмауына және әлеуметтік объектілердің тапшылығына алып келетін бірқатар проблемалар бар. Жоғарыда айтылған мәселелерді шешу үшін әзірленген кешенді жоспарда жүйелі шаралар көзделген. Жалпы қала құрылысын дамытуға, әлеуметтік және инженерлік көлік инфрақұрылымын жаңғыртуға, сондай-ақ экологиялық тұрақтылықты, қоғамдық қауіпсіздікті және төтенше жағдайлардың алдын алуды қамтамасыз етуге бағытталған жалпы сомасы 1,13 триллион теңгеге 329 іс-шараны іске асыру көзделген. 329 іс-шараның қатарында ауқымды жұмыс жоспарланып отыр. Мәселен, 70 шақырым кәріз бен 500 шақырым су желісі тартылады. 800 шақырым электр желісі мен 3 қазандық салынады. Сонымен қатар 400 шақырымнан астам жол жөнделеді. 300 шақырым жол мен 4 көпір жаңадан тұрғызылады. Бұл өз кезегінде көлік кептелісін жеңілдетуге ықпал етпек. Көлік қозғалысын реттеудегі тағы бір тиімді құрал қоғамдық көлік санын арттыру. Астана қаласы әкімдігінің мәліметіне сүйенсек, қазір қала маңындағы елді мекендерге 26 автобус бағдары бар. Жалпы былтыр қала ішінде 900 қоғамдық көлік қатынаса, қазір олардың саны 1300-ге жетті. Сондай-ақ, биыл автопаркты тағы 300 автобус қолғайту жоспарланып отыр. Осылайша жаңадан 20-ға жуық бағыт ашылады. Маршруттар қашықтығы ұзарып, қарым-қатынас жеделдей түспек. Астанаға қатынап оқитын бала да көп қазір. Қала әкімі Жеңіс Қасымбектің айтуынша, олардың саны 10 мыңнан асады. Бұл мәселені шешу үшін биыл Астананың шеткері аудандарында әрқайсысы 2 мың орынға арналған 3 мектептің құрылысы аяқталмақ. Кейінгі жылдары іргелес Қосшы қаласында бірқатар әлеуметтік нысан бой көтерді. Құрылыс жүргізуге жекелеген инвесторлардың қызығушылығы жоғары. Алдағы жылдары шағын шаһарда 1200 орындық мектеп пен 280 орындық балабақша бой көтермек. Армандар, Астана армандар қаласы дейміз. Ендегісі сол арманның жетегінде Астанаға келіп, үйін түгер жанның жыл санап көбейе беретіні анық. Кешенді жоспарда сол көшке жайлы жағдай жасау көзделген. Қалған уақыт көрсетеді. Құрметті әріптестер, бүгінге дайындаған ақпарат легі осындай болды. Сөз сіздің өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Нұрғанат. Жалпы, енді осы тақырыпты одан әрі жалғастырайық. Әлем халқының 25% қалада тұрады екен. 2050 жылға қарай бұл көрсеткіш 70%-ға артуы мүмкін. Біріккен ұлттар ұйымы жасаған болжамға сенсек, жер бетінде қала тұрғындарының саны алдағы 26 жылда 6,13 миллиардқа жетеді. Ал ғасыр соңында бұл көрсеткіш тіпті 3 миллиардқа көбеюі мүмкін екен, яғни болашақта халықтың 80-90% қалада тұратын болады екен. Я бұл жөнінде толығырақ әріптесіміз Фариза Жанғанаева айтып беруге дайын. Фариза, сонымен не айтасың? Қалада урбанизация көбейіп жатыр. Рахмет, әріптестер. Иә, әркім қалаға әртүрлі мақсатпен келеді. Біреуі білім іздеп келеді, біреуі жұмыс іздеп. Әсіресе олардың көбі алып шаһарларға қоныс аударып жатады. Дегенмен осы ірі қалаларда экологияның ластануы, инфрақұрылымның тозуы сияқты мәселелер шаш етектен екен айта кеткен жөн. Мегаполис мүмкіндік мекені десе де қалаға қоныс аударушылар санының артуы даму ма, құлдырау ма? Бұл жөнде Шартара байдарында айтам. Thank you.
Japonya астанасы Токио халқының тығыздығы жөнінен әлемдегі ең ірі мегаполис. Шаһардағы адам саны 37 миллионнан асады. Көлік пен техниканың отаны көз ілестірмес жылдамдықпен қарыштап дамып, түрлі өндіріс орындары көбейіп келеді. Ал бұдан қоршаған ортаға келетін қауіп көп. Мәселен, Жапония дүние жүзінде көмірқышқыл газын бөлуші 5 алпауыт елдің қатарында екенін ескерсек, бір ғана Токионың өзінде 62 миллион тонна көмірқышқыл газы ауаға таралады. Соның салдарынан ауа ластанады. Ресми мәліметке сәйкес, Жапонияда ауа ластануынан 60 мың адам жыл сайын көз жұмады. Қазір халықтың басым бөлігі қалалық жерде шоғырланған. Жыл сайын қоныс аударушылар санының артуына қарап, 2050 жылға қарай қала тұрғындарының саны 6 миллиардтан асады деп болжап отырмыз. Тұрақты даму жолындағы бәсеке әзіресе ірі қалаларда байқалады. Сондықтан әр мемлекет халық үшін де, мемлекет үшін де тиімді жолдарын қарастыру керек. Күн сайын әлемде 180 мыңдай адам қалаға қоныс аударады. Бұлардың қатарында үйсіз, күйсіз сандалып, лашықтан үй салып алғандар да бар. Кейінгі 50 жылда ірі қалаларда лашықта тұратын тұрғын саны 35 миллионға жеткен. Әсіресе Африка мен Оңтүстік Азияда. Бұл көрсеткіш кейінгі 15-20 жылда екі есе артады деп болжайды сарапшылар. Өйткені қазір әлемде босқындар саны артып барады. Әлемде босқындар санының артуы, қаладағы адам саны үлесінің күрт өсуімен тығыз байланысты. Әсіресе дамыған елдер үшін бұл үлкен мәселе. Өйткені кедейлер саны артады, тұрақты баспанасы жоқтар тазалық шараларын сақтамағандықтан түрлі аурулар тарайды. Қала тұрғындарының қатары көбейген сайын инфрақұрылымды дамыту кешеуілдей береді. Әсіресе дамушы елдерде кәрі жүйелер мен сапасыз жолдар көп. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегіне сүйенсек, кей қалаларда тас жолдардың үгітілуінен жыл сайын 500 мың адам көз жұматын көрінеді. 15 миллионға жуығы ауыр жарақат алады. Салдарынан сал болып қалғандар да жетерлік. Мәселен, Бангладеш ауруханаларындағы науқастардың 50% жол апатынан зардап шеккен. 2050 жылға қарай жер бетінің басым бөлігін африкалықтар құрауы мүмкін деген болжам жиі айтылады. Мұндағы қалалықтар үлесі 2,5 миллиард болмақ. Нигерия, Эфиопия, Египетте қала тұрғындарының көбеюі мүмкін. Ал ақш пен Еуропа сынды алпауыт елдерде көрсеткіш керісінше төмендейді мыс. Мұны халықтың қартаюымен байланыстырады сарапшылар. Мәселен, Евростаттың мәліметі бойынша еуропалықтардың 21% 50-64 жас талқымдағандар, ал Италияның әр төртінші тұрғыны зейнеткер. Мендегі ақпарат осы, әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Фариза. Біз хабарымызды жаһан жаңалықтармен ары қарай жалғастырсақ. Рио-де-Жанейрода белгісіз біреу 18 жолаушысы бар автобусты ұрлап әкетіп, екі кісіні атып өлтірген. Бұл туралы жергілікті полиция хабарлады. Қаскөй жүргізушінің жоқтығын пайдаланып, көлік ішіндегілерді бірнеше сағат бойы кепілде ұстап отырған. Артынша екі жолаушыны атып тастаған. Қазір күдікті құрықталды, ол кінәсін мойындады. Тергеу басталды. Ақштың Питтсбург қаласында тұрғын үйлердің бірінде жарылыс болып, екі адам мерт болды. Оқиға орнында тағы бірнеше үйге зақым келген. Бұл туралы жергілікті полиция хабарлады. Олардың сөзінше, тұрғын үй маңында жеке газ ұңғымасы мен екі пропан цистернасы болған. Тергеп-тексеру басталды, ал көз жұмған екі кісінің жеке басын анықтау үшін сот медициналық сараптама жасалып жатыр. Аргентина астанасы Буэнос-Айресте бірнеше күн тоқтаусыз жауған жауын-шашын соңы тасқынға ұласып бір адам опат болды. Қатты дауылдан электр желілеріне зақым келіп 100 мың үй жарықсыз қалды. Ондаған әуе рейсі кейінге шегерілген. Автобустар мен көліктерді су басқан. Салдарынан қозғалыс қиындап, мектептер жұмысын уақытша тоқтатты. Билік жергілікті халықты қажеттілік болмаса тысқа шықпауға шақырып жатыр. Біз бірінші қабатта тұрамыз, пәтерімізді су басты, барлық жиһаз, мүлкіміз бүлінді. Енді жағдайымыз қалай болмақ? Аргентина жұртын табиғаттан бөлек экономикалық дағдарыс та қыспақ қалды. Елде инфляция 250%-дан асқан. Бұл мемлекет 10 жылдан бері түрлі шаралар қабылдап әлек, бірақ әзірге нәтижесіз. Керісінше зейнетақы мен жалақы көлемі қысқарып қалды. Өткен айдағы есеп бойынша елдегі кедейшілік деңгейі 60%-ға жақындаған.
Күн көріс қатты қиындап кетті. Менің сауда саласында істеп келе жатқаныма 35 жылдан асты. Бірақ осы аралықта осынша ауыр кезеңді кездестірген емеспін. Саудамыз дым өтпейді. Бұлай жалғаса берсе бизнесіміз құрдымға кетуі мүмкін. Жұрт айлығын шайлығына жеткізе алмай жүр. АКШ-тағы жоғары инфляция шағын бизнесті қысып жатыр. Мұны елдегі тәуелсіз кәсіпкерлік... үлкен салмақ салып отырғанын айтқан. Бір ай бұрын ғана шағымданушылар қатары 3%-ға кем болатын. Бизнесмендер банктердегі пайыздық мөлшерлеменің өскенін және несие алудың қиындағанын алға тартты. АКШ-та былтырғы осы кезеңмен салыстырғанда инфляция 3,2%-ға артқан, бұған жанармай мен тұрғын үй бағасының көтерілуі тікелей әсер етті дейді сарапшылар. АКШ-та палата өкілдері TikTok әлеуметтік желісіне тыйым салу туралы заң жобасын қарастырып жатыр. Депутаттар бұл құжатты бекітсе, әлеуметтік желі иесі қытайлық ByteDance 165 күн ішінде TikTok-ты сатуы тиіс. Себебі АКШ үкіметі Қытай TikTok арқылы америкалықтардың ақпаратын ұрлап отыр деп күдіктенеді. Яғни ұлттық қауіпсіздікке үлкен қатер төндіреді деп санайды. Ақ үй басшысы Джо Байден Конгресс бекітсе заң жобасына қол қоюға дайын екенін мәлімдеді. Қазіргі таңда 170 миллион америкалық TikTok-тың тұрақты қолданушысы. Олар депутаттардың әрекетін сынға алып, әлеуметтік желі жұмысын шектеу экономикаға қауіп төндіреді дейді. Is not just banning the freedom of TikTok'a тыйым деген сөз бостандығына шектеу қою ғана емес, тұтас ұлттық экономикамызға зиян келтірумен тең. Мұнда ғана емес, еліміздің түкпір-түкпірінде шағын бизнес иелері экономикамызды алға жылжыту үшін TikTok желісін қолданады. Қытайдағы смартфондар мен тұрмыстық техника шығаратын Xiaomi компаниясы тұңғыш электромобилін шығарды. Нәтижесінде оның акциялары Гонконгтағы биржада 10%-ға көтерілген. Седан Су 7 таныстырылымы 28 наурызға белгіленді. Сату бағасы сол күні жарияланады. Алғашқы тапсырыстар Қытайдың 29 қаласында қабылданады деген жоспар бар. Қазақ аналары дәстүрге жол республикалық бірлестігі Ресейдегі қандастардың басын қосты. Ұйымның Мәскеудегі филиалы Супер Келін атты шеберлік сағатын ұйымдастырды. Іс-шараның мақсаты жастар арасында ұлттық тағамдарды ұлықтау, әрі отбасылық құндылықтарды дәріптеу. Қазақ аналары дәстүрге жол бірлестігі Мәскеуде сал дәстүрімізді насихаттау мақсатында ұлттық тағамдар әзірлеуден мастер-класс өткізді. Қазақша ет бауырсақпен бірге омут бола бастаған кей тағам түрлері де дайындалды. Сарысекер мен балқаймақ жасаудың тәсілдері көрсетілді. Бүгін көрінесе бұрын Қазақстаннан кеткен орыс жерлестеріміз келіп отыр. Алматылықтар, астаналықтар елін сағынып орыс болса да туған жерім қазақ елім деп бүгінгі дастарханнан дәм тұз болайық, әрмен қарай білсек сол сағынышпен келіп. Шеберлік сағатына қатысамын деп ниет білдіргендердің арасында Қазақстан мен Ресейдің түпкір-түпкірінен келген қандастарымыз бар. Мәскеу қазақтарының жиналып, мына осындай үлкен салт дәстүрін көрсету үшін жастарымызға енді өздеріміздің бұл аталарымыздан қалған салт дәстүрі соны мына жастарға көрсету үшін жиналып, қазақ қаналары деген қоғамның арқасында міне осындай мейрам деуге де болады, осындай іс өтіп жатыр, соған қуаныштымын. Қазақтың белсенді аналары осы жоба аясында алдағы уақытта мәдени және әдеби іс-шаралар ұйымдастыруды көздеп отыр. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден 24 кезет. Шығыс қазақстандық Әлтайыр Бақытұлы ел президентінен футбол стадионын салып беруді өтінгені белгілі. 9 жастағы оқушы мұны мемлекет басшысының жергілікті спортшылармен кездесуінде айтты. Қытымыр қысы 6 айға созылатын өлкеде жаз шықпай далада жаттығу мүмкін емес. Көк майса шөбі төселген манеж салынса, доп қуған талай өреннің шеберлігі толысары сөзсіз дейді өскемендіктер. Мы занимаемся футболом с 3 лет. Но погода нашего региона не позволяет нам играть на открытом поле. Так, поэтому просим вас построить нам открытый стадион. Считаю, что я принял. Президент баланың өтінішін қабыл алды. Әлтайыр мемлекет басшысына күллі шығыс жастарының тілегін бүкпесі жеткізді. Өскемен жұртшылығының футболға қызығушылығы Астана мен Шымкент тұрғындарынан кем түспейді. Қазір 7 жас ерекшелігі бойынша спорт секцияларында орын жоқ. Әлтайырдың әкесі 10 жыл бойы футбол мектебін қалыптастыруға күш жұмсап келеді. Несие алып, бапкер жалдап, шағын манежге сапалы газон төсеген, жаттығудың өзіндік тәсілдерін де әзірлеген. Талапшыл педагог аяқдопшылар күнделігінде жүргізеді.
Вот, Альтош, сегодня ты хорошо тренировался, бери две наклейки, хорошо? Футбол мектебінде балалар 3 жастан бастап қабылданады. Спортқа жетік мән беретін Нидерландтың өзінде балалар бұдан кештеу барады. Бірақ кәрі құрлықтағыда үздік нәтижеге қол жеткізу үшін жыл бойы жаттығулар қажет. Ал Өскеменде жылы жайлы жабық кешен болмай тұр. Стадион болса, біздің футболшылар көп болады. Көп болғаннан кейін качество да болады. Ну, көлемімен негізі жақсы болады. Енді сол стадионның боларын күтіп жүр. Сонымен Өскеменде заманауи жабық манеж салынады. Бұл мәселені 9 жастағы Әлтайыр 1,5 минутқа созылған әңгіме барысында шешіп тастады. Президентпен жүздескенде әрине қобалжыдым. Аяқ асты бірдеңе дұрыс шықпай қалады ма деген уайым болды. Мемлекет басшысына өскемендік өрендердің бұйымтайын жеткіздім. Жалпы өзім болашақта Барселона клубында доп тепкім келеді. Теңбіл допты сергеткен балалар ұлттық құрама футболшыларын үлгі тұтады. Бас команда алғаш рет Еуропа чемпионатының есігін қағып тұр. Спорттағы жетістіктердің арқасында функционерлер жасөспірімдер даярлығын артыруға мән бере бастады. Жыл аяғына дейін жер бөлу, жоба сметалық құжаттарын реттеу секілді жұмыстарды аяқтауымыз керек. Премьер лига командаларының ойыны да наурыз айының басында басталады. Сондықтан жаңа стадион салуды жеделдетеміз. Мемлекет басшысының уәдесін алған жас футболшылар президент қолтаңбасын қалдырған былғар допты бой тұмардай қастерлеп жүр. Қамбар Бекенов, Вячеслав Ветлугин, Дмитрий Пыхтин, Өскемен 24 кезет. Елдегі спорт жайын әріптесіміз Аслан Қаженов айтып береді. Аслан, сөз өзіңде. Иә, рахмет. Алдағы минуттарда жалғастырам. Танымал шахматшылар Алматы облысында бас қосты. Бұнда зияткерлік ойынның классикалық түрінен халықаралық турнир басталды. Қарасай ауданында өтіп жатқан жарысқа АқШ, Украина, Нидерланды, Армения, Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан және Қазақстаннан 200-ден аса спортшы қатысуда. Араларында 12 бірдей гроссмейстер бар. Бұған қоса 20-дан аса халықаралық дәрежедегі спорт шебері де бас жүлдеге таласады. Турнирге шақырту алғандардың арасында Гиннестің рекордтар кітабына енген АқШ гроссмейстері Тимур Гареев, бүкіл әлемдік шахмат олимпиадасының жеңімпазы әрі Еуропа чемпионы Александр Моисенко сияқты спортшылар кездеседі. Қазақстанның атынан әлем чемпионы Ксения Балабаева, Азия чемпионатының жеңімпазы Мұртас Қажығалиев және әлемдік доданың жүлдегері Аңсат Алдияров сындар. Осында жерлестеріміз сынға түседі. Осы 12 адам гроссмейстер атағына таласады. Сонымен қатар екінші жарысымыз өтіп жатыр. Ол Б турнир деп аталады. Ол жерде классикалық ойыннан 30-ға жуық ойыншы қатысып жатыр. Сонымен қатар С турнирі бар. Ол жерде 200-ден астам ойыншылар қатысып, блиц түрінен жеңімпазды анықтап жатыр. Қазақстанский шахматный федерация. Қазақстанның шахмат федерациясынан осы турнирге шақырту алғаныма қуаныштымын. Блицтегі алғашқы ойыным өте тартысты өтті. Ол кездесуде мен жеңіске жеттім. Енді классикалық шахматқа кірісіп жатырмыз. Өз басым халықаралық турнирлерге үздіксіз қатысуға тырысамын. Қарсыластарымның көбі жақында Мәскеуде өткен турнирден оралған қыз-жігіттер. Сондықтан бұл деңгейі өте жоғары жарыс. Шекара барысы дәл осындай атаумен Қызылордада қазақ күресінен шекара қызметіндегі спортшылар арасында республикалық турнир өтті. Екі күнге созылған жарысқа 17 команда мен 150-ге жуық әскери қызметкер қатысты. Жеті салмақ бойынша белдескен қазақ күресі шеберлерінің сайысын түйе палуандар текетіресі қыздырды. Сыр өңірінде жайылған бозкілемде алысқан апай төс алыптар бәсекесінде Абай облысының шекарашылары бәрінен басым түсті. Күміс белбеуді жамбылдық әскерилер олжалады, ал үздік үштікті Оралдан келген палуандар түйіндеді. Айтуға өте маңыздысы, бұндай қазақ күресінен болып жатқан мынандай турнир, мынау біздің шекара қызметінде алғаш рет өтіп жатыр. Осындай мәртебе өткізу біздің облысқа тапсырылды. Соны біз ойдағыдай өткіздік деп ойлаймын. Ер үздіктер анықталып жатыр. Дәл осы Қызылорда қаласында шекарашылардың бәсекесінен кейін Ішкі істер министрлігінің күзет қызметі бөлінісіндегі арасында қазақ күресінен республикалық турнир басталды. Екі күн бойы өтетін жарысқа 18 команда қатысып жатыр. Яғни 150-ден аса спортшы жиналды. Енді олар 7 салмақ бойынша сынға түседі. Осындай шаралар қызметкерлердің дене дайындығы мен рухын көтеруге сеп болады дейді ұйымдастырушылар.
Бул турнирге мамандандырылган күзөт кызметинин эң мыкты спортчулары катышууда. Олардын арасында 10 спорт чебери, 17 спорт чеберлигине үмүткер бар. Мунан бөлөк 25 палуан түрлү спорттук дареже ээленген. Жарыш жеңимпаздары күч курулумдарынын ведомствоаралык биричилигине жолдама алады. Şimkentte erekşe sport türünen halkaralık turnir bastaldı. Jaungerlik jekpe-jektin zamanoy urus tasildärin kamtıgan bayraktı bäsekege elimizdin 8 öngirinen jäne Özbekistan, Kırgızstan, Hindistan, Koreya, Türkiye memleketlerinen mıñga juuk sportçı katışıp jatır. Tört künge jospurlanğan jarısqa 18 jasqa deyinge balalar men jastar şakırtılgan. Осмен әлем кубогын сарапқа салған сайыс екінші рет өткізіліп отыр. Биыл мүгедектігі бар жандар да арнайы кешенде сауықтыру курсынан өтіп, жауынгерлік даярлығын сынап көруде. Сонымен қатар найза мен таяқ пен семсері су арқылы физикалық мүмкіндіктерін көрсетеді. Бұл спорт бізді жан-жақты үйретеді. Қолмен ұрсу, аяқ пен тебу, тебуге үйретеді. Маған өте қызық осы. 6 жыл жүріп келген бәрімізді. На каждом соревновании большие. Бізде кем дегенде әр жарысқа 500 қатысушы жиналады, өйткені бұл түркі жұртының жекпе-жегі. Қазіргі таңда бұл спорт түріне қызығушылар қатары артып келеді. Ресейден, Украинадан да федерация құру туралы ұсыныс түсіп жатыр. Әртістер, менде бар ақпараттар әзірге осындай. Сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға алғыс Аслан, спорт жаңалықтарымен бүгінгі шығарылымды тәмамдаймыз. Аман сау болыңыздар, қайраттарыңызға жұмасын. Басты ақпарат арнаға қосылу болсын.